Мемлекет басшысы қорғаныс министрі Руслан Жақсылықовты қабылдады. Министр жоғары бас қолы басшыға былтыр атқарылған жұмыстардың нәтижелері туралы есеп беріп, осы жылға арналған жоспарын таныстырды. Сондай-ақ қазіргі сын қатерлер мен қауіпке байланысты әскердің жауынгерлік әзірлік бағдарламасы қайта қаралды. Кездесу соңында президент әскери қызметкерлердің өмірі мен денсаулығын сақтау, әскери ортадағы моральдық психологиялық ахуалды жақсарту маңызды екенін атап өтті.